Әлемде жолаушылар ұшағының шұғыл қонуы сирек кездесетін жағдай. Орташа есеппен алғанда 10 мың рейстің 1-2-і мәжбүрлі түрде қонады. Оған көбіне техникалық ақау себеп болып жатады. Ресми тіркелген оқиғалардың 50-60% осындай. Жолаушылар мен экипаж мүшелері денсаулығының нашарлауына байланысты әуе кемелерінің шұғыл қонған кездері 20-30% құрайды. Ал ауа райы қолайсыздығынан рейсті тоқтату деректері 10-20% аралығында. Географиялық тұрғыдан алып қарасақ, ұшақтардың шұғыл қонуы Солтүстік Америка мен Еуропа елдерінде жиі кездеседі. Бұл әуе тасымалы көлемінің көптігімен байланысты.